Қазақстанда жыл басынан бері жұмыссыздар саны 8 есеге көбейген. Бұл туралы сейсенбі күні үкімет отырысы кезінде еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов мәлімдеді. Жыл басымен салыстырғанда тіркелген жұмыссыздар саны 8 есеге көбейді. Жұмысқа орналастырылғандардың саны 11 есеге ұлғайды, дейді Нұрымбетов. Министрдің айтуынша, жыл басында әкімдіктермен келісілген меморандумға сәйкес еңбек және жұмыспен қамту жол картасынан бөлек әкімдіктер 531.500 жұмыс орнын ашуға тиіс болған. Алайда бүгінгі күнге дейін тек 149.700 жұмыс орнын ашылған. Электронды еңбек биржасы қызу жұмыс істеп жатыр. Жұмыстар саны 8,5 есеге ұлғайды. 7 айдың ішінде 330 мың жұмыссыз жұмыс тапты. 57% тұрақты жұмысқа орналасты, деді министр. Қазақстанда наурыз айында коронавирус індетіне байланысты карантин жарияланып, көптеген бизнес нысандары жұмысын уақытша тоқтатқан еді. Кейбірі жұмысынан айырылды. Бұған дейін еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі наурыздың соңы мен сәуірдің басында 4,12 миллионнан астам адам жұмысы мен табысынан айырылды, деп хабарлаған. Мамырда 1 140 мыңнан астам адам, маусымда 700 мыңнан астам адам жұмыссыз қалған. Өткен айда министрлік жыл соңына таман Қазақстанда жұмыссыздық деңгейі 6,1%-ға дейін өседі, деп болжам айтқан болатын. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.